Бүгінгі біздің ашық сабағымызды бастайық. Ашық сабағымыздың тақырыбы миокард инфаркты ауруы. Сабақтың мақсаты миокард инфаркты ауруының диагнозын дұрыстап қою және Қазақстан Республикасының 479-шы приказы бойынша жедел медициналық көмек көрсетуді сіздерге үйрету. Бүгінгі ашық сабағымызды бастамас бұрын алдыңғы тақырыптарды жүрек ауруы болғандықтан есімізге түсіріп алайық. Жүрек туралы, жүректің құрылысы, қызметі туралы, клапандар туралы, жүрек туралы қызықтың қандай мәлімет білесіздер, соны бес табан іздері арқылы бізге айтып өтсеңіздер. Біз мына жерде студенттерді екі топқа бөлді. Дәрігерлер тобы мына оң жақта отырған және фельдшерлер тобы деп екі топқа бөлініп топтық жұмыс атқаратын боламыз. Ең бірінші жүректің анатомиясы, құрылысы туралы не білесіздер? Ағыбай. Жүрек, яғни жүрек анам сол жағында, біз сүйегінің артында, көптің ортасында орналасқан. Екіншіден, жүректің ішкі қабаты бар, сыртқы қабаты, перикард, бұлшықет қабаты, миокард, ішкі қабаты, эндокард. Жүректің төрт клапаны бар. Оң жақ жүрекше және қанша, сол жақ жүрекше және қанша. Жүрек адамда ең үлкен екі қан айналым шеңбері бар. Бірінші қан айналым шеңбері адамның сол жақ қаншадан басталып оң жақ жүрекшеден аяқталады, екіншісі оң жақ қаншадан басталып сол жақ жүрекшеден аяқталады. Жақсы, өзіңіздің сыйлығыңызды алыңыз. Рахмет. Келесі жүрек туралы тағы не білеміз? Жүректің қызметі жайлы. Елдана. Жүректің қызметі негізі ол организмдегі қанды қан тамырларына айдау болып табылады. Және де жүрек бұл жұмысты негізі еттерінің жиырылып босаңсуы арқылы атқарады. Және де жүрек еттерінің бірі жиырылып босаңсуын жиырылған сезді босаңсуын диастол деп атайды. Және де жүрек еттерінің бірі жиырылып босаңсуын жүрек айналымы немесе жүрек циклы деп атайды. Жүрек циклы жүрекшелердің жиырылуынан басталады. Және де мысалға алатын болсақ, адам жүрегі минутына 70-75 рет соқса, жүрек циклы 9-8 секундта жиырылады. Ал оның ішінде 1 секундта жүрекше жиырылса, 3-4 секундта қанша жиырылады. Және де 5-6 секундта ол босаңсуына кетеді. Және де осы жүрек циклы негізгі өзінің уақыты жарты уақыты жиырылуға кетсе, жарты уақыты босаңсуға кетеді. Және де осыған байланысты жүрек циклымен жұмыс істеп демалықта үлгереді. Жақсы. Яғни жүрек бізде ең басты органы, ол насостық қызмет атқарады. Яғни бүкіл ағзамызға қанды айдап тұрады. Иә, келесі осы жүректе әртүрлі клапандар бар. Соны есіңізге түсірейікші. Дәрігерлер тобы мына клапандарын айтамыз. Бізде бес клапандар бар, яғни біріншісі бізде үш жармалы қақпақша, ол бізде оң жүрекше мен сол қаншаның ортасында орналасқан. Одан кейін бізде митралды қақпақша, яғни сол жүрекше мен оң қаншаның ортасында орналасқан екі жармалы қақпақша. Одан кейін үшіншісі бізде аорталы қақпақша, яғни сол жүрекше мен аортаның шекарасында орналасқан қақпақша болып табылады. Одан кейінгісі бізде өкпе өзегі артериясының қақпақшасы, яғни өкпе артериясының оң жақ қаншадан шығатын бөлігінде орналасқан. Бесінші қақпақша, яғни бізде қолқа қақпақшасы, яғни ол бізде жүректің деңгейінде орналасқан қақпақша болып табылады. Жақсы, сыйлығымызды алыңыз. Келесі сіздер ауыз терапия сабағында білесіздер, жүректің өзінің тыңдау нүктелері бар, иә? Сол тыңдау нүктелерін есімізге түсірейікші. Ана жерде муляж тұр, сол муляжда қай жерлерді тыңдаймыз, соны көрсетсеңіз. Яғни біз ауыз терапия сабағының арқылы жүректің бес тыңдау нүктесі бар, яғни бірінші
жетіншіна маркалап, бұл митральный клапан, ал екіншісі төстің оң жағында, яғни екінші қабырғалықта қолқа артериясы, ал үшіншісі төстің сол жағында, екінші қабырғалықта өкпе артериясы, ал төртіншісі төстің семсер тәрізді өсінің негізінде, ол үш жармал қақпақша, ал бесіншісі төстің сол жағында, үшінші төртінші қабырғада от генерал нүктесі. Яғни дұрыс. Без тыңдау нүктесі бар, міне мына жерден жүріп өтеміз. Ең біріншісі қандай екен? Екіншісі қолқа артериясы, ал үшіншісі өкпе артериясы, төртіншісі шалмақ қақпақша, бесіншісі бот генерал. Өзіңіздің стилыңыздарыңыз жақсы, рахмет. Яғни жүректің бес тыңдау нүктесі, иә? Сіздер қай жерден тыңдауды көрдіңіз, иә? Жақсы, естеріңізге сақтап, келесі осы жүрек туралы медицинаға қатысты емес, басқа да бір көп қызықты мәліметтер бар, иә? Соны есіңізге түсірейік. Фельдшерлер тобы, аға, айтыңыз. Жүрек 5 минут ішінде 5 литр қан айдайды, ал бір тәулікте 7000 литр қан және өмір бойына 175 миллион азаматтар 75 миллион азаматтар қанмен қамтамасыз ете алады. Адам түшкірген кезде адамның жүрек соғуы тоқтатылады және бір қызығы ер адамдарға қарағанда әйел адамдардың жүрегі 20%-ке кішірек, бірақ соған қарамастан әйел адамның жүрегі тез соғады. Жүректің бір күндік қуаты автокөлікпен 32 километр жол жүрумен тең болады. Статистика бойынша инфаркттың ең жиі болатын күні ол дүйсенбі болып табылады. Жақсы. Өте қызықты мәліметтер. Неге дүйсенбі күні болады деп ойлайсыздар? Нақат инфаркты. Иә, демалыстан кейін көп стресс болып дүйсенбі күні, яғни ықтималдығы жоғары, иә. Бүгінгі біздің тақырыбымыз миокард инфаркты ауруы. Иә, біз бұны теория сабағында талқылаған болатынбыз. Сондықтан бүгін мен сіздерден практика сабағы болғандықтан кері байланысты күтемін. Яғни миокард инфаркты дегеніміз не? Оның қандай себептері, этиологиясы, патогенезі, түрлері бар, иә? Жіктемесі, соңғы және емдеу алгоритмі, қандай дәрілер қолданасыздар, қандай аспаптық зерттеулер, лабораторлық әдістерді қолдана отырып, осы миокард инфарктін қоясыздар. Сіздер фельдшерларсыздар, иә? Сіздер диагноз қоясыздар, жедел көмек көрсетесіздер. Сондықтан да мұқият қатысып осы сабаққа, иә? Сондықтан мына дәрігерлер тобынан бастайық. Миокард инфаркті дегеніміз не екен? Аха, Айдана. Миокард инфарктісін арқылап кетсек, миокард инфарктісі дегеніміз ол қан айналымының нормаларының жетіспеуі түрінің әсерінде жүрек бұлшықетінде бір немесе бірнеше ишемиялық микроз ошақтарының пайда болуымен сипатталады. Жүректің жедел ишемиялық ауруы болып саналады. Ишемия дегеніміз қанмен қамтамасыз етілудің жаңағы жүкті жетіспеушіліктің әсерінен белгілі бір органның немесе белгілі бір мүшенің өлуі немесе некроздануы деп аталады. Миокард дегеніміз бұл жаңағы жүрек бұлшық етінің ортаңғы қабаты, бұл коронарлы тамырларды нәрлейді. Статистикаға тоқтала кетсек, әлем бойынша осы миокард инфарктісі өлімнің ең көп таралған себептерінің бірі болып саналады. Миокард инфарктісіне көбінде ерлер көп шалдығады, дегенмен әйелдер осы өліммен соңы аяқталып жатады. Әлем бойынша 17 миллионнан астам адамдар осы миокард инфарктісіне шалдығып, 4,5 миллионнан астам адамдар осы миокард инфарктісімен қайтыс болып жатады. Қазіргі таңда миокард инфарктісі жасара түскен, бұрынғы кезбен салыстырғанда қазір 35 жастан 60 жасқа дейін көп адамдар осы миокард инфарктісімен шалдығып ауырып жатыр. Яғни миокард инфаркті бұрын 40-50 жаста 60 жастағы науқастарда кездеседі, иә? Қазір жасарып кеткен 30-35 жасар адамдар миокард инфарктіне шалдығып ерте мүгедектікке әкеліп жатыр. Яғни мүгедектік еңбек қабілетінің төмендеуі, иә? Бұрын біз 50 жастағы кісі жүректен ауырыпты, 60 жастағы жүрегінен кетіпті дегенді еститінбіз. Қазір экология, стресс, иә? Осы миокард инфарктіне қандай себептер алып келеді? Яғни этиологиясы. Аха, кім айтады? Қайто. Аха, жақсы. Фельдшерлер тобынан Арай, этиологиясын айтып кетсеңіз. Қазіргі статистикаға байланысты инфаркт миокардына алып келетін басты себептердің бірі,
Баста ең басты себептерін бірі жүрек тамырларына күрескен ағаза. Одан кейінгі стресстік жағдайлар, психоэмоционалды жағдайлар. Одан кейінгі қырағалы тамырларына сұрақ. Одан кейін 40 жастан асқан ер азаматтар. Тұқым қуалаушылық, зиянды әдеттер, жаңағы қосалқы аурулар, семіздік, сол сияқты аурулар, сол сияқты белгілер инфаркт миокардына алып келуі мүмкін. Жақсы, рахмет. Міне мына сайтты қарасаңыздар, мына жерде диаграммада, яғни миокард инфарктісіне алып келетін себептер, яғни этиологиялар, иә, міне тромбоз, атеросклероз, стресстік жағдайлар, иә, қант диабеті, артериалды гипертензия, иә, 40 жастан асқан ер адамдар, тұқым қуалаушылық, семіздік, алкоголь, темекі шегу, қарамағы артериялардың спазмы миокард инфарктісінің дамуына алып келеді. Яғни бір адамды алайық, иә, ол зиянды әдеттері бар. Алкоголь ішеді, темекі шегеді, иә, жұмысында стресстік жағдайлар көп. Жұмысында аз қимылдайды, гиподинамия. Ол науқаста уже міне үш фактор бар, иә, үш фактор. Яғни бұл кісіде миокард инфаркті болу ықтималдылығы жоғары, иә. Осы себептер миокард инфаркті ауруына алып келуі мүмкін. Яғни осы миокард инфаркті ауруының этиологиясын талқыладық. Келесі топ, яғни не қалай болады екен, тәжі артерияларында қандай өзгеріс болады екен, соны айтсақ дәрігерлер тобы. Миокард инфарктіда уақытқа созылатын 20 минуттан астам уақытқа созылатын жүрек еттердің өлектерігі бар. Бұл қарағарлық артериялардың атеросклероздан немесе қан қысымының көтерілуінен дамиды. Осы сіздерге осыны видеода көрсетсе болады. Назарларыңызды мына видеоға аударамыз. Яғни миокард инфарктінің патогенезі, тәжі артерияларда, коронарлы артерияларда қандай өзгеріс болады екенін мына видеодан көре аласыздар. Бұл миокард инфарктісінің патогенезі, иә, және сурет артқа аламыз. Аха, коронарлы. Аха, тағы. Аха, міне, тоқтаңыз. Не мынау сіздің коронарлы тамырларыңыз, иә, тәжі артериялар. Көрдіңіздер ғой, иә? Мынау не? Мынау май, яғни холестерин, иә? Бізге зиян, организмімізге зиян холестериндер жиналып, есеп тұр. Яғни жиналып, түйме дақ түзіп, қанның ағуына қиындатып тұр, иә? Мына жерде қан ағайын десе не болып тұр? Мына жерде оған кедергі, яғни мына майлар жиналып, тамырды бітеп тұр. Иә, ол естиді мына жаққа қарай, мына тамыр арқылы қан жүрмейді, сондықтан ишемия болады. Яғни ишемия дегеніміз қансызданбайды, қан сол жаққа бармай қалады. Қан бармай қалғандықтан мына жерде не болады? Некроз, иә, яғни өлі еттенеді, иә, бұл миокард инфарктінің патогенезі болып табылады. Келесі, яғни миокард инфарктінің патогенезін түсіндіріп айтты, иә, миокард инфарктін білесіздер, әр түрлі түрлері бар, иә, барлығында классикалық түрде жүрек ауруы ғана кездеспейді, иә, басқа да түрлері бар. Келесі біздің тапсырмамыз пазл түрінде, яғни жүректің жаңағы миокард инфарктінің классификациялы, яғни жіктелуі түрлерін анықтайтын боламыз. Бірінші дәрігерлер тобынан Гүлзада. Мына пазлды ашқан кезінде
Қазына пазылды ашатын болсаңыздар, яғни сурет шығады. Дұрыс жауап берсеңіздер. Бірінші ауырсынусыз бірден жүрек асмасынан басталады, науқат ентігі бар тұрмойы күйінде болады. Өкпеде алдымен ұсақ көпіршікті, кейін орта және ірі көпіршікті ылғалды сырылдар, алыстан естілетін сырылдар, тыныс пайда болады. Өкпе аускультациясында бірінші акцент естіледі, акценті тон естіледі, шулы сырылдар тынысты жүрек тынысын естірпейді. Бұл түрінде бұл түрі өте ауыр болғандықтар өлімге алып келуі мүмкін. Қайтырып астматикалық түрі. Миокард инфарктінің астматикалық түрі. Келесі топ фельдшерлер тобы. Арай. Бұл түрінде аурудың эпигастрия аймағында ауырсыну сезімдері болады. Қабырға астында пышақ сұққандай ауырсыну сезімдері болады. Екі ішектің жараларында ауырсыну сезімдері болады. Бұл абдоминалды түрі. Яғни эпигастрия аймағының ауруы бізге абдоминалды түрі, иә? Жақсы. Келесі дәрігерлер тобы. Алмас. Бұл түрінде іш қуысында ауырсыну болмайды. Басты белгі тағамдық инфекцияға ұқсас жүрек асқыну, құсу, дизентериялық артериялардың атеросклерозы және асқорыту жолдарының қосымша аурулары және бұл көбіне қарт науқастарда кездеседі. Бұл диспепсиялық түрі. Дұрыс, диспепсиялық түрі. Суретіңіз шығып келе жатыр, иә, пазлда. Фельдшерлер тобы, Эльдана. Жеті тамыр шамасыздығынан, басталып, артериялық көптамырлық қысымдар күрт төмендейді, науқас әлсіреп тер басады, бозару есі кіресілі шығасыл болады, тербеді, көптамыры байқалмайды, диурез азаяды, аса көлемді некроздың дамуы кездеседі. Бұл коллапс сырқыры. Жақсы. Қазылымызда сүрес шығайын деп атырыя қарасаңыздар. Келесі дәрігерлер тобы. Бұл яғни миокард инфарктінің жіктелуі түрлерін талқылап жатырмыз. Келесі Назгүл. Бұл түрінде жүрек тұсында, төс маңында, тіпті кеуде тұсында ауырсыну болмайды. Ауырсыну иыққа жақта, мойында сезіледі. Ауырсыну денесі әртүрлі егде жаста қарт адамдарға тән. Бұл жасырын түрі. Яғни латенттік түрі, иә? Ешқандай шағым болмауы мүмкін, бірақ ЭКГ-да түсірген кезінде, ЭКГ көріністе миокард инфарктінің көрінісін көрсек болады, иә? Келесі фельдшерлер тобы. Айкөміз. Жасырындар мида әлсіздік, бас ауруы, төмендеуі, артериалдық қысым төмендейді, ұйқы бұзылып, ба болады, науқас көбінесе ауа райы. На зум на экран мой утром дал поеду. Назира, микрофон өшір. Мына жерде микроз ошарды, иә? Яғни өлі еттенді. Сіздер міне мына формалинде қарасаңыздар болады, міне мына формалинде. Яғни миокард инфарктін ошағын. Қақай көрсетке қойыңыздар? Жоқ, аудар. Мына миокард инфаркті, иә, қараңыздар. Міне қап-қара ошақты көріп тұрсыздар ғой, иә? Мынау қалыпты емес. Миокард инфаркті кезіндегі
патолог анатомиялық көрінісі. Міне, мына жерде қара болып тұрғандарыңыз, сіздердің некроз ошақтарыңыз. Яғни ол жерге қан дұрыс бармай қалғандықтан осы миокард инфарктінің қараюын байқай аласыздар. Міне, мына картинада, яғни фаза түрінде де осы байқалады, иә? Яғни қараңыздар, миокард инфаркті сіздерге бәрімізге бірдей жүрек ауруымен кезікпеуі мүмкін. Я көрдіңіздер, жаңа айттыңыздар, астмалық түрі, яғни бронхиалды астмаға ұқсайды клиникалық белгісі, абдоминалды түрі, яғни эпигастриялық ауруды деп айтып отыр, иә? Немесе диспепсиялық түрі, іш көрінуі, иә? Құсу, оқсу, сіздер бұны неге шатастырдыңыз? Яғни улану, тамақпен улану, немесе ішек энтеровирустық инфекциялармен шатастырып алуларыңыз мүмкін. Иә? Сол үшін не істейміз біз? Яғни диагноз қою үшін лабораторлы және аспапты құралдарды қолданамыз, иә? Қолданамыз. Енді келесі, осы жаңағы жіктемесін айтып қой, абдоминалды, иә? Астматикалық, осыларда қандай симптомдар бар? Яғни сіз науқасқа барасыз, иә? Жедел жәрдем көлігіне мініп бардыңыз. Бірінші не істейсің? Шағымдарын жинайсыздар ғой, иә? Сол шағымдар қандай симптомдар сіздерге айтады? Соны қазір кластер түрінде екі топқа бөлініп, яғни дәрігерлер тобы және фельдшерлер тобына бір студент немесе екі студент шығып, миокард инфарктісіне тән клиникалық белгі, миокард инфарктісіне тән емес клиникалық белгілерді жинайтын боламыз, иә? Аға, ақылдасып кім шығатынын шешіп алыңыздар. Дәрігерлер тобы миокард инфарктісіне клиникалық симптомдары тән еместі жинайсыздар. Фельдшерлер тобы миокард инфарктісіне тән классикалық, яғни белгілерді, клиникалық белгілерді жинайтын боласыздар. Аға, шыға беріңіздер. Фельдшерлер тобынан Назгүл, дәрігерлер тобынан Елмира. Біріншіден клиникасына қалым болып кетейін. Мына жерде бізде. Бізде артериалдық гипотензия болуы мүмкін. Жүрек миокардиопатиясында және жүрек соғысының бұзылыстары болады. Яғни артериалдық қан қысымы төмендеуі мүмкін, иә? Келесі бізде қазір нейтрофильдерге дәрігерлер. Келесі дәрігерлер тобы. Аға, сіздерде қандай клиникалық белгілер бар емес? Нитроглицеринге басылмайтын нұсқама. Ой, басылатын нұсқама. Мида миокард инфарктісіне тән емес қой, иә? Иә, тән емес. Аға, бұл жерде қандай ауру деп ойлайсыз? Миокард инфаркті болады. Тән емес, иә? Иә. Аға, бұл қандай ауру? Стенокардия. Стенокардия. Мидың суластығы таппайды. Мида қан құйылу. Содан кейін төрт аяқтың сал болып қалуы көп жатпайды. Ол қай ауруға жатады? Паралич. Паралич. Аха. Миокард инфарктіне жатпайды. Яғни бұл инсульттің белгілері, иә? Келесі. Бізде синдром суықтер. Мен аяқ бұлшықеттерінің жансыздануы болады. Клиникасында. Және бізде сол қолдың үйі болады. Сосын кейін эпигастрия аймағының ауырсынуы болады, боқсу, құсады, сосын ерітігі, тыныс тарылуы, әлсіздік болады. Сосын кейін төс артының ауру сезімі болады. Төс артының ауру сезімі. Және бізде іші өту тахикардия болады. Қазір жауыстырсын. Бұл, яғни миокард инфарктісі ауруына тән клиникалық симптомдар, иә? Иә. Тән емес, дәрігерлер тобы. Бұл сүйектің қаттылығы. Құрғақ көз. Құрғақ көз болмайды, иә? Иә, ауру сезімінің біртіндеп басталуы. Асид. Асид. Буындардың сынуы.
Сезонталдықтың төмендеуі. Аха, сезонталдықтың төмендеуі. Ол миокард инфарктісіне клиникалық тән белгі, иә? Аха, жақсы. Екі топта жақсы жинады. Рахмет. Апай сұрасақ бола ма? Асып негізі миокард клиникасына жатпай ма? Асқынған жағдайында миокард инфарктісінде астит болуы мүмкін. Өте дұрыс айтыңыз, фельдшерлер тобы. Мына жерде астит қажет етіп. Аститті мына жерге жатқызып қояды, яғни асқынуында астит болуы мүмкін. Бұл жерде екі топ, дәрігерлер тобы және фельдшерлер тобы миокард инфарктісіне ауруына тән клиникалық белгілерді және миокард инфарктісіне тән емес клиникалық белгілерді жинадық. Ең бірінші біз осы сабақ миокард инфарктісін өтіп жатырмыз ғой, иә? Сондықтан тән белгілер. Иә? Қандай екен ең бірінші? Ауырсыну сезімі, иә? Содан кейін жауырынға иррадиация алынады, иә? Яғни беріледі, иә? Пышақ сұққандай немесе төс арасында қазық қаққандай немесе ашып ауырсыну сезімі деп жаңағы науқасымыз бізге шағым айтады, иә? Жағасына беріледі. Дұрыс. Жаңа түрлерін айттық, иә? Диспепсиялық түрінде міне іш өту дедік, иә? Дұрыс. Іш өту болуы мүмкін. Жүректің жиі соғуы, иә? Тахикардия болуы мүмкін. Сезімталдықтың төмендеуі, яғни сол аймақта, иә? Сол жауырын астында сезімталдық төмен болуы мүмкін, иә? Науқас айтуы мүмкін сізге. Қолым сезбей жатырмын. Қолымды сезбей жатырмын деп айтуы мүмкін, иә? Яғни артериалды гипертензия. Не істейді артериалдық қан қысымы? Содан кейін қандай? Іш өту, иә? Науқас не айтады сіздерге? Мен өлім қорқынышынан қорқып тұрмын. Мен қазір өліп кететін сияқтымын деп сіздерге шағым айтса, сіздер қандай диагноз қоясыздар? Диагноз қоясыздар. Дұрыс айтасыздар. Міне мына жерде миокард инфарктісінен тән емес клиникалық белгілер, иә? Мына қараңыздар. Ең бірінші қандай? Нитроглицеринге басылатын ұстама. Қандай аурумен бұл жерде? Стенокардия кезінде нитроглицеринді бергеннен кейін, нитроглицерин таблеткасын бергеннен кейін ауырсыну сезімі басылса, ол стенокардия, иә? Оттыған стенокардия ма, миокард инфарктісі ма диагнозын қою үшін бірінші нитроглицеринді тіл астына беріп көреміз. Басылса ол стенокардия, басылмаса миокард инфарктісі диагнозын қоясыздар, иә? Не, буындардың ісінуі миокард инфарктісінде болмайды, иә? Ол көбінесе қай ауруларда? Артритта, ревматоидты артрит ауруында буындардың ісінуі. Миға қан құйылу. Инсультта, иә? Геморрагиялық инсульттар көбінесе кездеседі. Жақсы. Осы ойын арқылы, кластерлер жинау арқылы сіздер, мен ойлаймын, миокард инфарктісінің клиникасын ұмытпайсыздар, иә? Міне, негізгі клиникалық белгілері. Бұл сіздерге жедел жәрдем көлігіне отырып, науқасқа барған кезінде сізге осындай шағым айтса, мынау миокард инфарктісінің диагнозына ұқсайды деп, сіздер ары қарай диагноз қоюды бастайсыздар, иә? Ары қарай, яғни осы миокард инфаркті диагнозын қою үшін қандай зерттеулер жүргіземіз? Лабораторлық және аспаптық, иә? Лабораторлық және аспаптық зерттеулер жүргіземіз, иә? Лабораторлық қандай зерттеу әдістерін жүргіземіз, Әлібек? Жалпы қан анализі. Арай? Жалпы дәрі анализі. Аха, биохимиялық қан анализіне не қараймыз? Яғни биохимиялық қан талдауында сіздер бірінші тропонин тестті анықтайсыздар. Тропонин бар ма, жоқ па? Егер тропонин болса қанда, онда сіздер не деп ойлайсыздар? Бұл миокард инфаркті болуы мүмкін. Немесе кератин фосфокиназа оң болса, АСТ, АЛТ оң болса, сіздер миокард инфарктіне күдіктене бастайсыздар, иә? Миокард инфарктіне күдіктендіңіздер, ары қарай қандай аспаптық зерттеу қолданамыз? ЭКГ, яғни электрокардиограмма, иә? Сіздердің жедел жәрдем көліктеріңізде ең көп қолданатын құралдарыңыз ЭКГ аппараты, иә? Немесе тағы қандай?
Ага. Эхокардиография. Сюда осы үш зерттеу әдістерін бізде өте кең қолданады, иә? ЭКГ, яғни ерігіні зерттеу әдісін бізге дәрігерлер тобы көрсетпесе, аха, кім көрсетеді? Аха, жақсы, Алмас. Қазір біз ЭКГ-ні қалай түсіреміз? ЭКГ-ні қалай түсіреміз, кеуде электродтарын қай жерге қоямыз, соны сіздер қараңыздар, иә? Сіздерге бұл практикаларыңызда өте қажет аппарат, зерттеу әдісі. ЭКГ, яғни электрокардиограмма, ол қазіргі кезде медицина саласында ең көп қолданылатын зерттеу болып табылады. Және ЭКГ бізге ол миокард талшықтарының ішкі электрлік белсенділігін анықтауға мүмкіндік береді. Және ЭКГ аппаратын қоймас бұрын біз алдымен науқастан рұқсатын аламыз. Науқастың рұқсатын алып болғаннан кейін бізге ЭКГ аппаратын қою үшін алдымен қажетті жерлерді ашып, яғни кеудесін және қол білектерін және балтырларын ашамыз. Студенттер, қараймыз, электродтарды қай жерге дұрыс орналастыру тәртібі? Балтырларын ашқаннан кейін және біз тіркемелерді қоятын жерді жақсылап сулап аламыз. Қолының іш жағын, білектерін, балтырларын және кеудесін. Бізге жақсылап сулау қажет, себебі токты өткізу үшін. Жақсылап сулап алғаннан кейін алдымен қол аяқ тіркемелерді тіркейміз. Және ол мұнай ретпен қойылады. Оң қолға қысыл, ал қара аяқ тіркемесі. Және бізде сары сол қолқы. Қысыл, қол аяқ тапарлар. Көп студенттер, мына жерде шатасады, немесе мына сөзді қолдансаңыздар болады. Каждая женщина злее черта, яғни әр красный, желтый, злее черта. Сол кезде сіздер жаңағы светтерді ұмытпайсыздар. Енді кеуде электродтарын қай қабырға аралықтарға қоятынын түсіндіресіз. Және бізде кеуде тіркемелері, олар бізде алтау, және ол мұнаретпен қойылады. Алғашқы бірінші тіркеме, яғни төстің оң жағына, яғни төртінші қабырғаға қойылады. Қабырғаның төртінші қабырғаны санап аламыз. Екінші кеуде тіркемесі ол төстің сол жағына төртінші қабырғаға қойылады. Яғни параллель, бірінші тіркемеге параллель. Және бізде одан кейін негізі үшінші тіркеме болады, ал бұлайда төртінші тіркемені қойып алайық. Қоғаманың алдыңғы ортаңғы сызық бойымен бесінші қабырғаға қоямыз. Және төртінші екінші тіркемелердің арасына төртінші бесінші қабырғаға алып, яғни қоғаманың алдыңғы сызық бойына үшінші тіркемені қоямыз. Және бізде бесінші тіркемені қолтықтың алдыңғы сызық бойына қоямыз. Және соңғы тіркемені біз қолтықтың ортаңғы сызық бойымен қоямыз. Жақсы. Бәрін қойып болғаннан кейін аппаратымызды қосып жібереміз. ЭКГ көрінісін көреміз, иә. Түсіндіңіздер ғой, иә? Қалай электродтарды, түстерді қалай ажырататындарымызды, иә? Бірінші кеуделік электрод қай жерге қойылады? Төртінші қабырға аралыққа оң жағынан, иә? Содан кейін сол жағына параллель, содан кейін С3, С4, С5, С6, яғни кеуде электродтарын қоятын боласыздар осы ретмен. Және біз шыққан ЭКГ-ны пациенттің аты жөнін жазып, кардиолог маманға жібереміз. Аха, жақсы. Келесі, яғни бүгінде ЭКГ көрінісі шықтыңдар. Қараңыздар, мен сіздерге мына слайдтан түсіндіріп өтейін. Міне, П үшесі,
сіздер жаңағы ЭКГ снимокты алғаннан кейін, яғни ЭКГ-ны сіздер оқи білеміз керек. Сіздер үйткені фельдшерсіздер, да? Диагноз қоясыздар. Сондықтан міне, қалыпты ЭКГ-ның суреті сіздерге. Міне, П түршесі, П, Q түршесі, R түршесі, S түршесі, және Т түршесі. Яғни, бет түрше болады. П, Q, R, S, Т. PQRST деген 5 тіше болады. Яғни, не, мына жерде издалиния болады. Бұл қалыпты екігі болып табылады. Келесі слайд. Мына жерде көріп тұрсыздар, я? Жаңағы қалыптыдан қалай айырмашылығы, не айырмашылығы бар? Мына жерде депрессия. Яғни, ST сегменті не істеген издалиниядан төмен түсіп кеткен, я? Бұл ишемия болып жатыр. Яғни, бұл жерде қан жетіспей жатыр. Келесі, коронарлы Т волна, яғни бұл жерде де Т түшесі төмен түсіп кеткен, я? Ең жиі кездесетін ЭКГ көрінісінде мысық арқасы деп атаймыз. Қараңыздар, міне мынау, ST сегменті жоғары көтеріліп кетті, я? ST сегменті жоғары, мынау неге ұқсайды балалар? Мысық арқасы, я? Мысықтың арқасына ұқсайды. Сондықтан бұны ST-нің, ST сегментінің жоғары көтерілуі деп атаймыз. Мына естеріңізге сақталаңыздар, ең жиі кездесетін миокард инфарктінің түрі. Ал мына жерде келесі көріністе қуздубеті, яғни қу түшесі төмен түсіп кеткен, иә? Міне қараңыздар. Изолиниядан төмен түсіп кеткен. Бұл яғни ЭКГ-да көретін патологиялық бұзылыстар, иә? Патологиялық бұзылыстар, иә? Қалыптыда қандай болады екен? Қайтадан көрейік. Аха, міне. Қалыпты ЭКГ. Бұл жерде П түшесі неге жауап береді? Яғни жүрекшелердің жұмысына жауап береді. Мынау Q, R, S, T түшесі қарыншаның жұмысына жауап береді. Аха, қазір енді, міне, көрдіңіздер ғой қалыпты ЭКГ-ні. Енді келесі, мен сіздерге қазір ЭКГ-ның лентасын таратып беретін боламын. Екі топқа дәрігерлер тобына және фельдшерлер тобына екі топқа таратып берейін. Сіздер мына ЭКГ лентасына қалыптыны саласыздар бірінші, содан кейін екіншісіне патологияны, яғни миокард инфарктін салсаңыздар болады. Бірінші изолинияны сызасыздар. Барлығында бірінші, міне, экранды қарасаңызда, слайдта, я, ЭКГ-нің қалыпты суреті тұр. Немесе, міне, тақтада. Қалыпты. Мынау патология, я. Осы суреттерді ЭКГ лентасына салыңыздар. Мынау қалыпты ЭКГ суреті, а мынау патология, я? Сіздер, яғни, қалыпты ЭКГ мен патологияны анықтап білулеріңіз керек. Мен сіздердің естеріңізде қалсын деп, өздеріңізге жаңағы ЭКГ лентасына суретін салдырып жатырмын. Болдыңыздар ма? Аха, жақсылы. Дәрігерлер тобы жинап бере салыңыздар. Фельдшерлер тобы. Тексерейін мен. Аха, жақсы. Мен қазір тексеріп, баға қойып тұрайын. Сіздерге бал, иә?
Жақсы, жинап беріп жатырсыздар. Жақсы. Міне, мына жерде қараңыздар, алмас иә. PQRS, яғни бұл жерде қалыптыны салды, иә? Аха, изолиния PQRS, яғни бұл қалыпты ЭКГ. Мына жерде елдананың суреті. Мына жерде мысық арқасы, яғни қалыпты емес, ЭКГ көрінісін салды. Жақсы. Жарайсыздар. Келесі әдіс. Бізде осы миокард инфаркты ауруын істеуіміз керекпіз. Дұрыстап түсініп, емдеу алгоритмін 479-ші приказ бойынша, яғни Қазақстан Республикасының коронарлы синдромдар ауруын емдеген кезінде арнайы приказ 479-ші приказ бойынша сіздер жұмыс жасайсыздар. Ол қатып қалған сіздерге приказ. Былай жүруге болмайды, сол приказ бойынша ғана жұмыс жасайсыздар. Келесі біздің кейт стади әдісі арқылы екі топқа мына бикста есеп жасырынған екі топ келіп осы бикстан есепті таңдап бізге клиникалық көрініс түрінде, яғни анализ жасап, сіздер не түсіндіңіздер, емдеу тактикасында қандай дәрі қолданасыздар, соның бәрін осы клиникалық көріністе көрсететіндер. Аха, бірінші топ фельдшерлер тобы, Сабина. Клиникалық есептер жатырынған, соған сіздер мына жерде клиникалық көрініс жасайсыздар. Аха, келесі топқа беріңіздер. Жақсы, топтарымызбен ақылдасып, жаңағы клиникалық көріністі дайындаңыздар. Жақсы, дайын болсаңыздар клиникалық көрініске. Аға, фельдшерлер тобы дайын екен. Яғни бұл жерде клиникалық көрініске науқас болу керек, дәрігер болу керек, және фельдшер немесе санитар. Соны біз, яғни актерге бөлініп, игровые ойындар дейді ғой, сол ойын бойынша сіздерге көрсетеміз. Жақсы, келесі. Әйел адам 37 жаста, түнгі 03:00 уақытта қатты бас ауруына, бас айналуына, мұрнына қан кетуде. Асқазан аймағы азаннан бері ауырып жүр. Құсу, лоқсу бар. Қан қысымы 180-100. Суық тер басуда, терісі бозғыл. Жауырын асты пышақ сұққандай ашытып ауырсыну болуына шағымданды. Ауырсыну сезімі сол иыққа, қол жауырына иррадиацияланды. Анамнез берді, әкесі жүрек ауруынан қайтыс болған. Зиянды әдеттер нарколог дәрігерде Д есепте алкоголизм диагнозымен тұрады. Сіздің болжамды диагноз қандай? Алғашқы көмекті клиникалық көрініс ретінде көрсетіңіз. Екінші топ, яғни дәрігерлер тобы. Бірінші топ қандай қателік жібереді, соны қарап отырамыз. Мен фельдшер боламын. Менің алғашқы көмегім. Дауысымды шығарамыз. Саламатсыз ба? Саламатсыз ба? Сіздің есіміңіз? Айда Байлайыз. Жасыңыз? 37. 37. Аха. Сіздің қандай шағымдарыңыз бар? Менде түнгі сағат 3-тер шамасында басым қатты айналып, қатты ауырып, және де мұрным қана да жарты сағат сайын. Солай түнде мазам болмай, қайыра алмай шықтым. Және бүгін таңертең азаннан асқазан түсіп қатты ауырып, сол қол жағым осылай шаншып, ауырып жатыр. Жауырын алшы.
Қатты ауырады. Аха. Мен сізден қазір егер көрсеңізді бәрін өтіп көрейін. Қазір. Сатурация қоямын. Және қан қысымын өлшеймін. Сіз барынша қозғалмауға тырысыңыз. Сізде бұрында бұндай аурулар болып еді, сіздің ата-анаңыз немесе туыстарыңызда осындай жағдай болды ма? Мүмкін де бұндай жағдай бірінші рет ал әкем инфарктпен ерте инфаркт алып солай қайтыс болған болатын. Бәрі түсінікті. Артериалдық қан қысымын өлшеп жатсыз, иә? Артериалдық қан қысымын өлшеймін. Артериалдық қан қысымы жоғары 100, систолық 180, диастолық 100 болып тұр. Алғашқы көмек. Болжамды диагноз инфарктіні деп қоямыз. Изакет тіл астына. Нитроглицерин, тілесіна. Тіліңізді көтеріңіз. Мен 5-10 күтемін. Басылды ма? Жоқ. Нақты өзім көзім тектір, нитроглицерин көрсеткен жоқ. Значит, бұл стенокардия емес, миокардия бар. Жай ғана анальгетик бұл жерде көмектеспейді, сондықтан мен морфин наркотическое қолданамын. Морфин қан тамырға. Морфинді не үшін саламыз? Морфин бұл заңсыздандыру ауруды басады. Так, морфин енгіздім. Аспирин 125 грамм. Чайнатамын. Ауырсыныңыз басылды ма? Басылды. Драпиридол және? Фентанил. Фентанил. Драпиридол 0,25% енгізем көктамырға. Тез арада реанимацияға хабарлап, оны мен реанимацияға жеткізуім керек. Тезірек менде осындай науқас, инфаркт миокардқа болжамды диагнозым бар. Алып келе жатырмын, бәрін дайындаңыздар. Деп хабарлаймын. Науқас, Айдарбай Айтымыз ескірті мені. Тез арада жүрек өкпе реанимациясын жасаймын. Екі рет дем берем, үш рет массаж. 32. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Бұны 5 рет қайталаймын. Нәтиже болған жоқ, дефибрилляторды қолданамын. 350. Разряд. 200. Разряд. 250 разряд. 240. Айдарбай Айтымыз. Рекавери қалпына қалсам. Осылайша мен оны реанимацияға немесе кардиологқа өткіземін. Яғни фельдшерлер тобы науқасты мүйрекке реанимация дефибрилляция жасап науқасты құтқарып қалды, иә?